Эксплоурестан Казахстан осындай атаумен еліміздің туристік бренді көпшіліктің назарына ұсынылды. Кейбір мамандар ағылшын нұсқасынан гөрі Ұлы дала елі атауын ұсыныпты. Осы мәселелерді талқылаған мамандар Астанада жаһандық цифрландыру кезеңіндегі туризм жаңа толқынға бағыт атты халықаралық форумға жиналды. Оған Ұлыбритания, Ресей, Украина, Белоруссия сынды 6 мемлекеттен туризм мен медиа саласындағы сарапшылар қатысты. Жиында туристік брендтің маңызы мен оның осы салаға әкелер пайдасы сөз болды. Жалпы, ел туризмінің 90%-ын осы брендтің атауы қалыптастырады екен. Ал статистика комитетінің мәліметі бойынша Қазақстанға 2018 жылдың бірінші 90-ында 1 800 000 саяхатшы келген. Мысалы, Индияны еске алсақ, мысалы, Incredible India дейді, немесе Truly Asia Малайзияны солай айтады. Әрбір мемлекетті бір сөзбен айтқан кезде, біз оның сол мемлекет екенін біз білеміз, сол жаққа барғымыз келеді. Қазақстан туралы, Қазақстанның бренді туралы айтқан кезде, туристік бренді. Дәл солай туристер естіген кезде Қазақстанға келгісі келу керек. Ол брендті жасау, ол қазір жүргізіп жатқан іс.